Қайырлы күн, мен аты Сафарова Алина Евгеньевна. Мен Қарағанды қаласы тумасы. Қазіргі таңда жасым 20-да. Қарағанды Евней Арыстанұлы Бөкетов атындағы университетінде 4-ші курс студентім. Менің қазіргі мамандығым ағылшын тілін филологы. Бала кезде тілдерді үйренуге ерекше құштарлығым болатын. Өз тілінде сөйлей алған соң, мемлекеттік тілін үйренуге жөн көрдім. Қазақ тіліне үйренген соң, мен халықаралық тілді үйренгім келді. Сол себепті ағылшын филологы мамандығына оқуға түстім. Бірақ қазақ тілінде сөйлеп, мемлекеттік тілінде насихаттап жүрмін. Бала кездегі арманым өзімді шығармашылықпен байланыстыру. Көктемде мен радио жүргізушілерге кастингке бардым. Кастингті өтіп, мені практикаға алды, маған қатты ұнады. Сол өз өмірімді осы саламен байланыстырғым келеді. Мен отбасында жалғыз қыз болғаннан кейін қазақша тек қана мен сөйлеймін. Бала кезде мен 85-ші номер мектебінде 1-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін білім алдым. Менің мектебімде өте жақсы мұғалімдер болды. Оларға алғыс айтқым келеді. Қазақ тілін үйренуді мектептен басталды. Үйрену арқылы қалалық, облыстық, республикалық сайыстарына қатыстым. Жүлделі орындарына ие болдым. Күнделікті өмірде қазақ тілін жиі қолданамын. Мысалға айтатын болса, мен достармен кейбір кезде отбасында қазақша сөйлесеміз. Сонымен қатар мен көшеде, дүкенде, паркте, автобуста адамдарға қазақша жауап беруге тырысамын. Менің ойымша, біз қазақстандық болғаннан кейін барлығымыз бір-бірімізбен қазақша сөйлеуіміз керек. Қазақ тілінде сөйлеу арқылы мен мемлекеттік тілдің дамуына өз үлесімді қосудамын.